Құдайға шүкіршілік айтады жұрт, бұларды қалмақ қылмай қазақ қылған. Өрендер ағаларға бойын түзіп, жүйрігін ерлік жолға жараттырған. Орғытып арғымақты ойға қырға, самалға құйрық жалын тараттырған. Саумалап сақалдарын қариялар, тілек қып үміт күткен талаптыдан. Қосынға елеусізге қосылыпты, байғұзы жаңа шыққан тарақтыдан. Сіңірлі серіппедей ширатылған, қимылы қабыландай түнді атылған. Айбарлы асқар бойлы, аймаңдайлы, жанары ауырлаған мұңды ақылдан. Байғұзы батырлар мен жұртты бірге, асуын бөліп ішіп бір бақырдан. Сол уақыттар болғанда шақшағұлы Жәнібек асып туған ереді, бұрқыратып иесін насып аятып жатқанда байғұзы тура келеді. Шақшаңызды ағасы беріп таста дегені, арыстандай Жәнібек серпіліп сөзді бастасын, түшкіріп әуел тастасын. Ашырағым шырағым бұлай қойып басқасын, үй алмай қайтып сұрайсың Жәнібектің шақшасын. Ертең жауға барғанда, қиқулап ұрыс салғанда, жалпақ жатқан жұртыңа жарақ болар мекенсің. Есің шығып далбаңдап, қарғадай боп қалбаңдап, етігіңнің басына қарап қалар мекенсің. Ақ найзадай сартылдап, алдаспандай жарқылдап, қалың қолды жарғанда, жұлдызың биік жанғанда, Насыбайды атуға, қолымнан менің татуға жарап қалар мекенсің. Жәнібектің сөзіні байғұзы ғаны қайнады, қайнаса да сабыр қып арғы жағын ойлады. Насыбайға бола бір атым, асқар таудай бас үлкен, ақсақалды жас үлкен. Жәнібектей ағаны жаман сөзге қимады. Сол уақыттар болғанда дауылпазы қағылып, даланың бәрі таң болды. Болат тұяқ дүркіріп, жердің жүзі шаң болды. Күннің көзі тұтылды, күлімдеп тұрған дүние қара шаңға жұтылды. Қиқулаған көп қалмақ ойдан қырдан құйылды, ту астына жиылды. Қара қасқа ат мінген қара таудай бір қалмақ қара туын үйірді. Айналасын жапырып соқтырды қара құйындай. Тұтасқан тұлғасынан жұрт шошынды, жан-жағын жалмай тұлғын жұт секілді. Оянып мың жыл бойғы ұйқысынан, тілбініп таудан түскен бұт секілді. Найзаға ту байлаған қыл шашақты қанша батыр қырқа шапты. Көк найза бұлғап толғағанда, қапыда қайран ерлер қаза тапты. Туының желбіреген қылшық оқтай, тілгілеп тиген жерін тұршыдатпай. Жаңбырдай жауған жебе сауытынан серпіліп шашылады қушылықтай. Қайнады қара бұлттай қалмақ туы, қаһары қабағынан саулап тұрды. Қылышпен қия тартып жангештіні сайғанда, көксүңгіммен шаңғаттырды. Ұшырып үрей құтын ұландардың, бездіріп айдалаға жан бақтырды. Қайқайтып қазақ соққан
қарсы келіп күржісін көргенде жоқ қаңбақ құрылы. Жасында жолбарыстай жауды соққан Жәнібек басын шайқап барлап тұрды. Қазақты басқандай ма қарал басты, сөгіліп қабырғасы құты қашты. Жығатын жалмауызды жол тумап па, қан кешіп қоғырғап қалар алталашты. Сол кезде жас байғозы қара дәуге қарсы кеп садақ кезеп тайта басты. Байғозы көн садақты шірей тартты, ұрандап күш қуаты үдей тартты. Қабандай қорқыратып қақ жарам деп көзінен кіндігінің тірей тартты. Түйені тесіп өтір болат жебе, тигенде тас қалмаққа діріл қақты. Бөгілді көксұр жебек дір-дір етіп, күлгендей болды қалмақ ыржың етіп. Байғозы байлап атса неден болсын, ағып өте шығатын зыр-зыр етіп. Дірілдеп көксұр жебек қайысқандай, торғауыт тоғыз қабат майысқандай. Теңселді таудай неме ат-матыммен, бір өзі онсан қолмен сайысқандай. Көзінен кіреукенің көкті өтіп, ажалып кіндігіне жабысқандай. Опырып өтпеді-ау деп атқан оғым, байғозы ақырды кеп арыстандай. Аузынан ақ жалын боп атылған дем, дұшпанның дуасымен алысқандай. Көрсетіп құлап түсті сонда қалмақ, қара тау қара жермен табысқандай. Қалмақтың туы құлап басы кетті, аруағы алталаштың асып кетті. Ат ойлап абылайлап ат қойғанда, нояндар қояндай боп қашып кетті. Қалмақтың көбі сонда өлді дейді, қазақтар тасталқан қып жеңді дейді. Дұшпанын жеңіп болып ер байғозы, аяңдап Жәнібекке келді дейді. Байғозы сонда сөйлейді, сөйлегенде бидейді. Ау ағасы, ағасы, алтынды тонның жағасы. Тілеуіңді құдайым берген жоқ па қарашы, сізбен бізге бір кезек бір насып ай ататын келген жоқ па шамасы. Жәнібек сонда сөйлейді, сөйлегенде бидейді. Ашырағым, шырағым, не десе де жарасар, біз секілді ағаға. Сынап едім өзіңді, сөзімді ауыр санама. Жалғыз өкпен жауыңды жалп еткізген жарығым. Ризамыз ата-анаңа, сенде жолдың жолына. Шақша түгіл дәл бүгін, шақшақтың өзі садаға. Тастай берді шақшасын, Насубайды атқасын. Ағынедей жарасып, батырлар қайтты ауылға татулықпен тарасып. Найман-Тайұлы байғозы, бағлан дөзі бай дөзі. Өрледі бағы бұдан соң алғаның түсі оң көзі. Ай, Найман-Тайұлы байғозы, Абылай туын ұстаған, еңбек оның өнегі. Ерлі көшті сабақты, атасы батыр Найман-Тай. Айбалтадай қамшымен жайратқан жауын жарақты. Нағашысы Есет Бөгенбай, айбын елдің асырып, әлемге даңқы тарапты. Жиені батыр Ағыбай, Ақжолтай деп алталаш, әулиеге санапты. Жиені ықылас күйімен дүниені ұйытып, тербеген түпкіл тарапты. Ұрпағыдан ақселеу, ғылымның түсіп жолына, білімнің нұрын таратты. Жұлдыздай жаны болғызы, өркендеп өсті тарақты. Тарақтыны жырласақ, жырлағанымыз емес пе? Байрағы көкті шалқыған, байтақ елім қазақты. Байрағы көкті шалқыған, байтақ елім қазақты.